әлеуметтік желілерде айтыс тартыстар жиі орын алады. Интернеттегі талас тартыс ғайбатқа алып келмей ме? Ғайбат болған жағдайда оның шариғаттағы үкімі қандай болмақ? Бисмиллахиррахманиррахим. Алхамдулиллах вассалату аля набиина. Жалпы қазір әлеуметтік желіде бір дүниені талқылау немесе пікір талас дегендер белең алған шақ, жастардың арасында бұл көбірек кездеседі. Ал енді ғайбаттың өзі, ол сол зат шынайы болса да, кісінің бойында сол кемшілік болса да, мін болса да, ол сырттан айтылса ғайбат болып саналады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламнан ғайбат туралы не деген кезде, кісі жоқ кезде айтылған сөз болса, сол кісі өзі естімесе, ол кісінің бетіне айтылмаса, сол ғайбат деп айтқан. Сонда бір сахаба, ол сол айтқан сөзіңіз сол кісінің бойында болса ше деген кезде, міне сол ғайбат деген. Ал егер бойында болмаса, ол жала жабу деп айтқан. Яғни кісінің жаңағыдай бойы қысқа болса да, қысқа бойлы деп айтса, бетіне айтылмаса, ол ғайбат. Кісі толық болса, ол семіз деп айтылса, ол ғайбат, ол кісі естімесе. Ал енді ол оның бойында жоқ болса да, ол білімсіз деп айтса, білімді адамға, ол жала болып саналады. Ал енді тек қана белгілі жағдайда ғана, үш жағдайда ғана ол айтылған сөз ғайбат болып саналмайды екен шариғатта. Ол біріншісі, кісінің бейнесін анықтау үшін айтылса. Мәселен, қайсы жандос, қайсы ер бол деген кезде, сары, қысқа бойлы деп таныту үшін, тегін білмеген жағдайларда мәселен кей. Яки болмасам, адам зұлымдық көрген болса дейді. Мәселен, біреуден жәбір көрсе, кімнен деген кезде, осындай деп артынан айтылса, мәселен, осындай оңбаған адам, жаңағыдай имансыз адам осындай тірлік жасады маған деп айтылса, ол ғайбат емес дейді. Сол жәбір жапа шеккен адам. Қысқаша айтқанда, жаңағыдай тәртіп сақшыларына барып, өзі жәбір шеккен адамды ұстауға сонда арыз берген кезде айтылса, ол ғайбат емес. Үшіншісі, ол өзі шынайы сондай айыптармен, пасықтығымен, бейәдептілігімен елдің арасына танылып кеткен адам болса, соны ғибрат алу үшін елге айтса, пәленше секілді қолына шөлмек ұстап, сондай күнә жасап жүрген адам, Құдай сақтасын, түгенше қыз секілді шашын жайып, қысқа киініп алып, әке шешесін масқаралап жүрген осындай пәленше деген қыз бар, ондай болмау керек деп айтса, ол ғайбат емес дейді. Яғни бірінші, кісіні тану үшін шын мәнінде, екіншісі жәбір жапа шеккен адам айтса, үшіншісі бұл жаңағыдай шынайы өзі қателігін, күнәсін әшкере елдің көзінше жасап жүрген адамды ел одан жиіркену үшін, оны бір жамақтан тыю үшін айтылса, бұл ғайбат емес дейді. Сондықтан әлеуметтік желіде талас тартыстың өзі бір араздық болғандықтан ол дұрыс емес, бірақ енді ғайбат, бұл жердегі сұрақ ғайбат жайында болғандықтан, мәселен ғайбат дегеннің өлшемі осындай деп шариғатта көрсеткен.